Қазір әлеуметтік желілердің дәурені жүріп тұр. Ғаламтор жалған ақпаратқа түрлі пікірге тонған. Соның салдарынан талай адам сотталып, жазаға тартылды. Қордайдағы жағдайға да әлеуметтік желдегі арандатушылықты, ушықты желінің де жүгіні болатынын, әр жазған жобаның соңында жауапкершілік бар екенін ескермейтіндер көбейді. Жалған ақпараттар жылдам тарайды. Әсіресе түрлі апат және төтенше жағдайлар, саяси оқиғалар туралы жазбалар әлеуметтік желілер мен мессенджерлерді жаулап алды. Коронавирус деп шуладық. Фейк ақпарат таратқан адам жазаланды. Құрдайдағы жағдайға да желідегі жел сөз түрткі болды. Жазба авторлары анықталуда. Әр жылдары жазаға тартылып жатқандар көп. Десек те, әлеуметтік желіге жеңіл қарайтындар көпшіліктің заңды жақсы білмейтінін байқатса керек. Граждане нашей страны активно используют соцсети. Азаматтарымыз әлеуметтік желіні белсенді пайдаланады, бірақ заң аясынан шықпау қажет. Егер ондағы жазбалар ұлттық араздыққа, діни алауыздыққа, әлеуметтік қақтығыстардың ушығуына себеп болса, Қылмыстық кодекстің 274-ші бабы бойынша 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Өткен жылы арыс оқиғасына қатысты WhatsApp чатында жалған аудио жазба таратқан үшін арыс қаласының тұрғыны 3,5 жылға бас бостандығынан шектеу жазасына тартылды. Одан бұрын Қызылордада митинг деп жариялаған азаматтың бас бостандығы 2 жылға шектелді. Жазаға тартылғандар арасында семейліктер де бар. Уголовный кодекс Республики Казахстан предусмотрено. Қылмыстық кодексте тұрғындардың қауіпсіздігіне нұқсан келтірген жалған ақпарат таратушыларға қатысты жаза қарастырылған. 274-ші бап бойынша 2017 жылы Семей қаласының тұрғыны сотталған болатын. Ол жалған бейнеролик құрастырып, қаладағы бір үйдің құлағаны туралы бейнеролик жасап желіде таратқан. Ол осы әрекет үшін 2,5 жылға сотталды. Жақындаған Өскеменде жат діни ағымды насихаттаушыға қатысты сот ісі аяқталды. Азамат әлеуметтік желіге жазба жүктеген. Буквально в январе текущего года в судом. Қаңтар айында Өскемендегі нөмірі 2-ші сот Глубокай ауданының тұрғынын соттады. Ол діни алауыздыққа ұшықтыру жағдайына байланысты жазбаның авторы болған. Азамат 6 жылға сотталды. Ол азамат дәстүрлі емес жат ағым өкілі болған. Басқалардың санасын улағысы келіп, әлеуметтік желі арқылы өзгелерді жихадқа шақырған. Желдегі жазба өшірілсе де, оның авторы жазадан құтылып кете алмайды. Құқықтық мемлекеттегі заңға қайшы әрекеттің соңында құқықтық жауапкершілік бар дейді заңгерлер. Гүлназ Қаукен, Нұргүл Садықова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.